түшлі керван кыбы кечкенде аят, бір күз күні топ залыптан уяндым алем. Шукунден соң эфсанелер олда қиқат. Элбетте эр бір инсан юрегінде бір ишанчнен аятқа умут беслей. Айны күшіні бізге ватанымыз Қырым, табиатымыз ве инсанларымыз бере. Бүгін тарих ізлері программасы ана топрағымызның ең қиметлі көшелерінден бірісі Татар Чағалтай көйіне ел ала. Көй районының шымали шарқ тарафында ерлешіп, Ислам Терек районынен қомшы олып келе. Янында олған көйлер Байқият немсе Чағалтайыдыр. Меркезге яне Акмечетке қадар месафе 38 километрні тешкіл ете. Бесеқаларға көре көй ақында малюматны Қырымның камераль тарифлерін ден алмақ мүмкін. Бұл мен бада Чағалтай 16-ші ғасырда тарифлене. Қырым ханлығының соңғы дәуірінде есе көй Козлов қаймақанлығына айт олып, маңғыт қадылығына кірген. Татар Чағалтай көйінің тарихыны білген инсанлардан бірісі Асия ханымдыр. Оның қайнанасының тамырлары айны көйден олған. Олар доғма Чалтай көйінден Абләмет қызы Сабрие, оны татасы Нурие ханым, Абләмет қызы, олар мында енді қайнанам яш олған 34-тің баласы, а Нурие тіземіз рәметлі, о мында әм чалышған, әм оқыған, ве бірінші Стаханов, о еллары Стаханов трактористі олып, памық жиғаннар. Памық жиғаннар бұл Чалтай көйіні чөллерінде дегім. Жөле етіп азғана тарихымыз шо. Ве арқадашым сойын бей, о, келгенде анам көйін бар бақайық дегенде келіп қысметіміз шо ерде екендірді. Ев алалар Чалтай, немсе Чалтай көйінде. Ве мында ерлешеміз. Әлбетте әрбір қойының ады өзіне хас олып, айры мананы білдіре. Чалтай дегені мында әвелден чоқ атлар асырағанлар. Атлар асырағанда шо чала атлар олғанлар. Олар бек чоқ олған. Қайнанам айтқан лафындан шоны Чалтай көй деп атларын бергенлер. Келген еллары 90-ші сенесі келгенде Декран Фаджали меселе кечті. Қайнанам рәметлі келіп учетқа тұрғанда больницаға келе ве өзін әвін бір парчасын көшесін көре әвлерім. Мана шо ерде әвіміз еді деп оғланларына Сүйінбеге көстере ве өмір арқадашына. Шо көшені көріп, барып, қайнатама бера бер, шо әтрафларда чөлерде жүріп, дүшанларынан қоқып, бір топ дүшан топлап кетірген еді. Анам бұны қатесі десем, Асия, сен оны білмейсендір балам, мынау дүшан қоқысы мені балалық қоқымдыр деп. Кетіріп, шо дүшанларын кетіріп, 4 күнге бармай инфаркт ола, докторларға барып еткенше Черноморскеге, Черномор районына ве кечіне қайтып рәметлі. Қырым Русияге қошылған соң Чағалтай көй сәкенлері Түркияге ижрет етелер. Айны вақытта Весиқаларда көй Таврия вилайетіндегі Кезлев уездінің Яшбет болыстыне бағлы олған. 1817 сенесі арби харитада көй инсанларсыз бош көстерілем. 1842 сенесі есе мұнда 5 азбар қайт етілі. Шынды есе көй қожалығының берген малюматына көре, 10 соқақ ве 2 аралықта бенден зәде инсан аят кечіре. Көйнің меркезінде мектеп өз ұшына алып бара. Бұ ерде қырым-татар тілі ве әдебиаты дерслеріні Асия ханым кечіре. Мен өзім бұл мектепте 1990 сенеден баршылып чалышамын. Бірінші ел чалышқан елі бұл мектепнің өдірлері маға бақышқандыр. Дегенде мен кружок шекілінде кружок кечірдім. Сон кружок кечкен сон августке яқын, августте девам етілі, теклеф еттілер татар тілі не кечімеге. Ве курсларға елладылар. Курсларда
курсларын, 3 айлык курсларын кечирип, сон смеляде башладым. Кырым татар тилинде дерслерин кечирмеге бул мектепте. Ожалык элбетте бул мисулиятлы иш сайла. Караманыбыз үчүн мектеп экинчи айлесы болуп калды. Татил күндөрүнө бакмадан о эр вакыт мында катнай. Бул зенатны аслыда да мен өзүм догма Өзбекстандан Жазак шеринде мен анда чалышкан анда мектепте чалыштым ве эт жок иштирах эткемендир да рус тили ве эдебият институтун курс несин дипломум учитель русского языка и литературы вообще сон мында кырымга кызметимиз көтөрүлгөн сон бу сени шо сенелер келди келген жылдары балаларыбыз ве коромталарыбыз чохлап эдеди шынды меселебиз бек бала бар ана тилин балаларыбыз макөйлерде бек чок каршы коромталар олар ана тилинде лаф этмейлер энди мен бек чок айтам сиздин энди биринчи талебелеримдин балалары келди кайтып шынды энди окуйлар шынды менде ве более алга келемиз бир базада я говорю анау англис тилинде насыл этип кечилер шо эле ойлой этмеге башламага керекми аслы билмейм мен бет меракландырмага чекшеме уларын меракландырма өзүбүздүн тилибизге өзүбүздүн ардетлеримизге бет чок мен балдарга ойлой айтам сиз татар тилинде лаф эте жексиз мен сизге тек фил сыфатлар сайлар акында айтышым керек а өзүбүздүн тилибизди мен айткан лафларыңызды сиз өзүңүз билип таанышып лаф этип керексиз чүнки дегенде эвде лаф этселер эвде коромтада лаф эткен балалар оларга албетте бек жакшылар коромтада лаф этмеген балдарга аз гана кыйын шында бек жок бала каршык милетибиздин но айта жагым эле экен бул 178 баланын ичинде 33 талебе бизде кырым татар тилин кечели бул 41% мен айта жагым бул аз дегил машалла лякин олардын ичинде рус балдары да татар тилине огренейин дегени сойлору да бек жок мен ага бек меракландырамын мен кубанамын аларга албетте бир базы убактылар өзүбүздүн татар балдары асия серверовна аларга 5 койдуңуз мага 4 койдуңуз я сен өзүң лаф эте жексең сен ондон да зияде айта жаксаң мен ага 5 коемун ичин дегенде о татар тилин тек мында сыныфыбызда иште сенден менден а сен эвде де чалышасың ошон үчүн мен сага 4 коемун ага албетте аз гана чыкылса да көңүлдөрүн көтөрүп жакшы окусуңар деп балдарын текран зияде коемун шындый эсе асия ожа жылдар девамында гүл кыбы өстүргөн талебелеринен гурурланып өз балалары кыбы оларны себе белли талебелерибиз биздин институт кипу институтуна бек чок талебелерим кирди окудулар белли талебелерибиз шынды энди квнлерде чалышалар иштирак этелер чок талебелерибиз бик чок жылдан берли эмирсалиев рустем рехбер болду квн кырым квн неси сон саганжиев мустафа телеканалыбызда чалыша бул мектебибизден кечкендер сон керимова эльнара шынды да кипуде кечире талебемиз абдураманова эльвина доцент кипуна кипу институтуна доцент болуп чалыша кипу институтунда ана бул кызлар эбиси дежегим биздин талебелерибиз ожа эр вакыт бутун талебелерге орнек болуп келе асия ханым яш неслимизге илимни бермектен кайра адетлеримизди де ашлата балалар
әрбір қорантыға кіріп байрам шерфесі қайырлы олсын деп байрам ұшыламағачы, біз қапымызны япып кетінеміз. Қарт аналарымыз бола, қар деделеріміз бола, әйпімізні аналарымыз да бар еді. Бір қапы бір кереде, ана, мен сізге сағаты 12-ден сын келерме деп телефон ашқан күндеріміз де олды. Нечін дегенде біздің көйіміз деп балылар байрам ұшылайды. Олар қапы-қапыдан еріп, байрам шерфеңіз мұбарек олсын деп. Чешіп түрлі емеклер, чешіп түрлі конфетлер олсын, ақчылар олсын, кім неге, кім немер ақландырса, жимат бойлы етіп, біз балыларын қуандырмаға чекішеміз. Бойлы көй сәкенлерінің үрметіне ләйіқ олған есілі башлы инсанлардан бірісі Эдие Қартанадыр. Ватандашымыз 1938 сенесі күчік өзен көйінде дүнияға келе. Яш олса да оз тамыр көйіні іч ұнытмай. Юзым, мейвалық, юзым жілік, мейвалар, кім ненен? Бабам рәметлі чобан еді. Әвеллері қараманымыз деңізінің алдында яшаған екен. Оның сөзлеріне көре балаларыны ол вақыт деңізге өзлеріні ебермеген екенлер. Тек бұйық инсанларнен деңізге бара екенлер. Балалықны, қорантаны қатырлатқан ана ашылары есе ер бір инсанның көңілінде қала. Бізді татар ашы бар еді, жевізлі аш, ифақ аш, сарма, долма, нашу, бұрмалар. Көбетелер япа едік. Эдие ханым сүргінлік вақтында евден чыққанында 6 яшында еді. Кене бұл инсанның аңында о хатыралар. Евден чыққанда келді солдат, екі солдат келіп, ана, күтежеңіз деп әнеттілер. Ана, моны бон деген сона, бір ши алды мен қолымдан тұтты да чықайым десе, подожди, бабушка дегенлер анама, тетя, ана, берите, че надо, далеко поедете деген екен, ана майтай дараметлі. Ана, Өзбекистана, ана, оле да чықтық, Өзбекистана келдік. Молотовский район, Какан тарафлара чүштік, қышлақларға. Андан сон келдік үш көпірікке, бабам рәметлі, Қырымда тап женгтен соң Пахаронка келді. Біз анамнен шықтық. Әмжен бар еді, әмжен партизан еді, апайын немселер аттылар ал кітіп. Қараманымыз бойлы қиынлықлардан соң оз туған көйіне олмаса да ана топрағына қайтып келем. Ве бұ ерде аятны яңыдан башлай. Шүкір Аллаға, бұға да бен шүкір. Савхоз миллионер еді, бек яқшы еді. Берекетлі көйеді. Мейвалықлар, агарот, фермалар, ана, мал тұтайдылар, сығырлар, ана, пазбешінелер. Ана, оле, келдік. Сүргінліктен соң Қырымға қайтқан ер бір қоранта ев меселесіні башындан кечірем. Қайерде ев олса, анда барып сатып алмаға тұршқанлар. Қиналдық тек арана ма? Қайда ев бошағанда, о заман директор савхоза ярдым етіп, мына евімізі алған едік. Бегенмей, қайда яшайсын балам, анда да бегенесін. Значит, қысметіміз мұнда екен. Шымды есе қартананың еді торыны ве еді торынчесі бар. Балары есе оның таянчы олып, яшайышқа ілхам берелер. Ана есе оларыны жанындан артық көрем. Мен анемнен бір қызы едім, бақытсыз олдым. Ачылмаған бір гүлі едім, ачылып солдым. Ағлама анем, ағлама баба. Бақытсыз дейіп, қоқланмаян бір гүледі, қочылып солдым.
1864 сенесінің қайтларына көре, Чағалтай көйі тек қырым татар көйі сайылып, 11 азбарда 47 инсан яшаған екен. Көйде бір жәме чалышқан еді. Құйылары олғаны да, бесіқаларда бар. 1889 сенесі инсанларының сайысы 123-ке арта екен. Әлбетте, шымды де көйде ватандашларымыз яшап, дедімізге сарылалар. 88-де жемат бастадым мұнда қайтмаған. Баяқы олған соң, директорге кіріп ялвардық, берін бізге бір бина. Бізге жұма намаз қылмаға керек, байрам намаздары керек. Біздің сетсовете 5 көй бар. Оның үшін адам баяқы бар еді, 200-ге яқына қай бар еді. Соң бізге берілер на бұл бинаны, бұл бір вақытын әрсіклат еді. Одан соң мұны жематынан топлашып, керен сапқызды ярдым етті. Ремонт етті, топесін қапатық, четерін, оян-биян. Одан берілі бұл бинаман құламамыз. Сау олсын бұдың қартылар, олар епсі бұны әзірледілер, еттілер. Әнді Алла рахмет елесін, көксі бұ дүниада жоқтырлар. Ама біз үнді тұрмашамыз олардың артынан кетмеге. Шо бина күчік олса да, бұтын көй сәкенлері намазларға мұнда қатнайлар. Жума намазға 10-15-20 адам келелер. Байрам намазға әбет тола 100-120 адам келе. Ораза вақтында бұл ерде айрым ұйыт үкім сүре. Инсанлар алларына көре жемаатмен бірлешіп, бұл күнлеріні файдалы кечірмеге тұршалар. Ифтарлар әбет адамлар кечірелер ебде. Оның үшін күмерсі бір ай өгіне язылалыр. Бір-біріні кешмесіне үшін кен айтам 5 көй ішінде жемаат баяқы бар. Епсі тұрмашалар ораза вақтында ифтарлар кечірмеге, дуалар етмеге. Оның үшін әбет бұтын ай дуалар олып, ифтар етіп кечіреміз. Бина тамир ішлеріні талап еті. Ондан ғайры көй сәкенлері бұтын керекле шарайтлеріні яратмаға тұрышалар. Бұл бинаны алғанда, савхоз дағытқанда бізді светін кестілер. Нечін дегенде уақыт қиын еді свет меселесінден, бізді кестілер светін. Неғадар пешінден жердік, чәресі олмайды. Екі ел оянда башладық кені бұл меселен көтермеге. Мұхчаттан башладық, ана мұхчат ярдым етті. Біздің іш адамлары, депутат Госдумы Барбеке ялвардық, уақыт госкомнатысқа ялвардық. Олардың арқасындан свет кечірдік. Свет кечірдік, башқа шеге тимедік, нечін дегенде газ бізге палы олжақ. Оның үшін қышта электричка біргіватель қойып, оман қолланамыз. Көйде ем имам, емде дин жемиеті азасы олған едем аға, Чағалтай көйінің кечмішінен мерақланып, есілі башлы инсанларымыздан тарихны өгірене. Ивелден бұл көйде жәмей бар еді. Бұны ескі ады татар Чағалтайы. Нечін дегенде, да бір көйіміз бар, северні дейлер оға, о немсей Чағалтай еді. Анда бұтын немселер ешаған. Бұл татар Чағалтайды, Байқият көйінде, отыз көйінде жәмелер олған. Біздің көйдеді жәме бар еді. Біз кеген еллары бізге көстерген еділер, мұнда яшаған адамлар. Жәме енді бұстың парланған еді, и мезарлық еді. Мезарлықтың үстінде строй двор япқан бар. Оның үшін біз қач кере үлді мас еттік, мұна бізде жәмеміз бар еді, бір бина беріңіз деп. Бина йоқтыр деп, тек набо склад берділер, башқа шайда қалды. Кене ватандашларымыз бұ жәменің алыны тұшынып, яңы жәме ақында авес етелер. Вечоқ еллар девамында едем аға ер үчін көреші. Бір 10 ел оянда баштан қайындық ер сұрамаға, жәме құрмаға. Біз деген елерін бермейділер ебет. Уақыт ген план деділер, анда евлер құрылажақ, оның үшін бермейділер. Сон таптық бош ер қойын ортасында, уақыт разы болды. Оны документацияны бұтын еткен едік. Но спонсор тапылмады, баштамаған едік. 14-ні сенеден соң, ғайырдан регистрация министерство юстицияда болдық. Бұтын документлерін Россия қамыман кечірдік. Кені бұтын документлерін Россия қамыман дөңіштіреміз. Мұны қызмет етсе, елін соңына жүк бітірмей керек. Право собственно алған соң, Үнді ашықтан бекім тапылыр.
спонсор. Иншалла, беклейміз, олса башлажамыз жәмі қормаға. Мында келген инсанлар көлерінің тарихынен мирақланып, қиметлі абиделеріні тапмаға тұрыштылар. Эвеллері бұ ерлерде не олғаны ақында Эдемаға тариф етем. Эвет, мында бек аз еді қатлар күм бұл көлерден. Олған солары яш еділер. Ама көмерсі ақылына қалған шелерін көстерділер. Мында бар еді көй женгтен оғыне Танабай. О көй үшінді еқтір. Оны бұтын парлағанлар, анда құй қалған. Ана қартлар бізге айтайдылар, нас құй чалышқан, атларын егіп, нас су алғанлар, айваларын қарағанлар. Ескі олған ерде құйлар бар еді, оларын көстерділер. Мына руслар кім мында бірін жылар келген сөйлерім, олар айтайдылар, бар еді бір құй, біз андан барып су алайды. Суы бек яқшы еді. Не үшіндір водопровод қойған соң, құйларын епсін көмділер. Ама де біз қаш керек айтып, көм мені суы бек татты, бек яқшы деп, ең олмай деп көмділер. Оның үшін, соң көстерген еді, қайырды мезарлық бар еді. Мына Танабай деген көйді, озы мезарлығы бар еді. Ама совет уақытында анда юзым сашқанлар, дармадағым еткендер. Строй двор бар еді мінді, анда жәмі бар еді, мезарлық бар еді. Анда да бұтын жыққанлар. Мында бар еді егі аға қардаш, біз олардан танышқа едік, ол біздерден бастады лафетмеге. Біз доғырсан айқына шашып қалға едік, нас олар теміз татар жылы лафетте. Олар доғмалы Кірлеуіт көйінден, Вадапойын. Оларын көйінде ұрыслар беказ екен, ве мектеп татар мектеп екен. Ве олар аға қардаш Литвинен көйді атылары. Олар оқығанлар татар жа. Башта оқығанлар араб арифлермен, сон оқығанлар латин арифлермен, сон рус арифлермен. Ве олар Лейн байрағы газет шыққанда, олар яздыра екендер. Оларына чағырып сол келгендер, не үшін сіз татар газеттерін аласыз деп, олар айтқанлар, біз русша оқыма білмейміз. Мен айтқаным, олар татар тілін біледілер, чесіне литературын деген жол. 1892 сенесі Чағалтай көйіні Ағай олысыне язалар. 1900 сенесі 32 азбарда 194 инсан яшағаны қайт етілем. 1915 сенесі дегер халықтан 4 кіші қошылам. Совет бірлігі деврінде Кезлев уездінде Покальский район тешкіл еділіп, көйінсе анда бақам. Соң Кене Кезлев районына кечем. Ве айны вақытта 50 азбарда 133 инсан яшағаны қайт етілем. Олардан 233-і қырым татар, ве 10 сакинесе беларуслар сайылған. Ел-елдан ана топрағымызда халқымызның сайысы тек арта. Әрбір инсан ватан ана топрақ үшін қайтқанына іч ұнытмай. Әбет, әпсі кегендері, құрымға кегендері витан деп кедіндер. Олар денізде ятайым да, ратланайым деп дүгіл. Әпсі қайтылар витан деп. Нечін дегенде біз балалықтан іштейдік ана бабадан, қар бабадан, витадан қырым деген сұн. Оның үшін бізді чоқ сұрайдық, не екені қырым. Олар бізге чоқ шайтадылар. Біз қырымны көрмесек те, үнді витан деп қырымны сөйледік. Нечін дегенде бұл біздің ана бабаларымыздың витаны ерлері. Оның үшін қайтқанда, әлбетте, бірінші қуаншады, прописка болсан, әу тапсан. Бе байрамларын бера-бер кетшіледі. Мына мында арқанымызда стадион бар. Біз стадионда топлашайды. Ораза байрамда, Құрбан байрамда, балларын байрам етейдік. Олар бізге ойын көстерейдер, шерлер айтайдылар, оларға бағыш етейдік. Ве жематын топлап, жемат дегенше бір-бірін біліп, бір-бірін сайып, сайып, құрмет етіп, яшамаға. Біз ойын үшін байрамлар кетшірейдік, жемат бір олсын деп. Нечін деген де, әбет Өзбекстаннан келдер түрлі елдерден, ама біз мында келгенсін, біз бір жематын. Оның үшін жемат бір-бірін білсін, танысын, құрмет етсін, бәрі-бер яшамаға насип олсын деп, бөлі байрамлар кетшірейді. Көйде Эдемаға күбі халқа ярдымжы олған инсанлардан бірісі бұ Майре ханымдыр. Ватандашымыз екім олып көй сәкенлеріне бірінші ярдымны көстере. Үч ай алмадар сон, доқтыр еқылғындан, алдар, 26 ел үшіледім.
бында мукуе. Именно доган была новорожденный, как бы, ну, курисун, не тысун, или не алайсун. Вот это самые такие вот моменты, которые, ну, всегда вспоминаешь это хорошо, с умилением, с восторгом. Балан кормыш онын, хохысы онын несі вообще-то непередаваемы. Мария ханым үчін бірінші небетте инсанларының сағылғы тұра. Көй сәкенлеріне ярдым керек олса, қолындан келгені қадар әр бір инсанға оз ярдымыны көстере. Много интересных, это, конечно, моментов. Но вот когда адама, особенно балая хайын вақытта ярдым етсен, и когда от этого вот тогда чувствуешь вот, ну, что ты вот не зря этой работой занимаешься, что ты не зря не это вот такие экстренные моменты, или вот когда можешь помочь, когда ты угадал с диагнозом, когда ты это представлял, это очень уже вот с возрастом понимаешь, что вот не зря училась, не зря проработала, что-то смогла. Помогла – это самое главное. Вот нашей профессии, как говорят, не навреди главное. Шымды Майе ханым нефақаға чықып, Оз айлесінен бірәберлікте бұлына. Вақыт тапса, бостан нен оғыраша. Оның көйдешлері есе оз селімлі үшіні ұнытмаға ел бермейлер. Скучаю, конечно. Очень скучаю. Но я так тут вот проработала лет 10-1. До этого, это 16 лет, мы это работали с терапевтом. Он пожилой, еще живой. Это Лайшкур, это Цапкин Геннадий Иванович. Мы хорошо все проработали. Раньше совхоз богатый, миллионер, все было тут. И кабинеты флюорографии, стоматологи, гинеколог. Ну, все было хорошо. Молочная кухня у нас такая хорошая была. У нас лазерный кабинет. Три всего по Крыму, один вот у нас был. Другой дружбе народов и Волости. Раньше очень было хорошее место и очень такое... Ну, во всех отношениях это... И с транспортом, и вообще это совхоз был очень хороший, конечно. И, ну, в общем-то, я, конечно, не жалею, а по работе скучаю, но теперь не очень-то со здоровьем, поэтому тяжело уже я ушла. Чағалтай көй сәкенлері кене көйінің кележегіні тұшынып, яңы деңішмелеріні арзу етелер. Ну, конечно, обязательно это с доктором, чтобы оно было. Семейный врач очень нужен в сельской местности. К нему, ну, он живет среди людей, его знает всех, и проблемы его знает. В сельской местности очень нужен свой семейный врач, это вот оправданно. Конечно, чтобы была и работа была. Самое главное, мы далековато от города живем, чтобы была работа. Работа будет, будут и люди в селе, и молодежь будет, и будет и рождаемость повышаться. Көйнің яқынында бұлынған немсі чағалтайында есе айны гүзель бір аят кечем. Бұтын мевсімде деніз сізнің көңіліңізіні көтерем. Қырымның чөл тарапыны, тыншылықны севген инсанлар есе айны шу ерлеріні сечелер. Бұ ерлер ең мұйымы балаларыны да желпете. Салқынлық, шыфалы чамурлар, ұмумен деңіз авасы яңы күнге шанч верухны бере. Толысынен көй оз ара бағлы олып, бірәберліктелер. Шымды есе тарлаларда үш қайнаған вақыттыр. Начинали мы в 2009 году, было у нас 8 гектар. И постепенно мы дошли до 300 гектар. Сажаем в основном только пшеницу. Только по парам. Земля здесь каменистая, как бы чернозема мало, глина, камни. Воды нету, канала нету, ничего нету. Надеемся на дожди. В данный момент это подготовка парок к осенней посевной. Обрабатываем земли. Әлбетте Қырымның ер бір берекеті бұл бізім байлығымыздыр. Ана топрағымыз ісе бізім қанымыздаке көч сайла. Юртқа көзі аш дегіл маңлай тері тоқ. Қаяларыны тікле дефиданлар отырт. Елінің қыр қанатына шыға ол, сенден разы олсын. Сенден разы олсын, сенмен толы юрт. Юнус қандым.